Конечно, мен оны жаратуга бара жатырмын. Калым да прям. Экенде де маган унаган жок. Новый. Осы эки унаган. Тема алган. Сәлем, достар, бізде бар-барнасына қош келдіңіздер. Сәлемен бірге достар, мен Айша, мен каналға қош келдіңіздер. Достар, өздеріңіз бағынан бері көріп тұрғандарыңыздай, мына жерде менде өте көп ақша тұр. Егер мен ақша ұстап тұрсам, конечно, мен оны жаратуға бара жатырмын. Және де қай жерге десеңіздер, қазір біз отбасымызбен жүрмін. Неужели жұмсайтын уақытыңды десе, жинамай ақшаңды. Қай жерде, міне, короче, бәріміз Аржан мен Мұхамеджаннан басқа. И қазір мен папам көрсеткен бақпай. Қазір біз енді апортқа барамыз. Апорттан мен жаздық киімдер қараймын. Білмеймін енді табам ба, таппаймын ба, бірақ енді әкесі сияқты ғой. Көріп ала салмайды ғой біз сияқты ше. Оны деген бір күн жүру керек ғой. Әкесі де сондай, қызы да сондай. Мен просто білмеймін, қазір маған ұнаса, нормально, да? Ұнамаса, ала алмаймын мен оны. Сол үшін мен ақша алып алдым. 1000 теңгелікті қазір, наверное, осыларды саламыз. И вот енді мен видеомды бастаймын, что-то көрінбей кеттім. Шопинг по видеоның аты. Иә, жаздық киімде, яғни жаздық шопинг. Болса сіздерге осы видео ұнайды деген үміттемін. Міндетті түрде лайк басыңыздар, каналыма тіркеліңіздер. Ал мен видеоны бастаймын. 6:12 біз бастаймыз. Алыс кеттік. Міне мына жерде неше ақша деп ойлайсыздар, комментарийге жазыңыздар. Өте көп. Қазір осыны мам каспиге салып аламыз ба? Жоқ, мен сумкама салса, сен төлеуге ұялсаң, мен төлей саламын. Айша, мен дым да ұялмаймын. Мен ұялмаймын, мен просто типа андай қалың да прям все короче қазір енді кімді күттіңіз еще кеттік па кеттік отырайық сайын блин достар біз короче уже үйден шығып кеткенбіз ғой и қайтадан мен қайтадан келе жатырмын неге себебі мен планшетті ұмытып кеттім фатиманың планшетін себебі бүгін фатиман видео шығу керек болған біз бүгін үш видео сразу түсіріп тастадық және де сол үш видеоны да андай жүктеп монтировать етіп шешіп тастау керек ал мен еще ұмытып кеткенмін сондықтан да қазір планшетін алып загружать етіп барлығын сосын фатиманың видеосын шығарып жібереміз менде кстати қараңыздар осындай рубашка и джинсы мынау джинсы қап қара мынау тоже қап қара и қазір бізде өте ыстық болғандықтан қап қара болып киініп жүрмін не үшін сондықтан да мен бүгін енді ашық андай ақ түсті бір заттарды алуға тырысамын бірақ қатты ақ емес енді андай нормальны заттарды алуға тырысамын білмеймін енді кроссовкаты аламын ба тапсам қарап көремін бірінші үйден планшет алып шығу керек не достар алдым короче енді қазір машинада монтаждап шығуға тырысамын еще сол алып алдым міне достар біз келдік короче ана жерде өте көп магазиндер ашылыпты жаңадан сондықтан да қазір надеюсь нормальный бір нәрселер табамыз иә фатима күміс сияқты емес па мама өзі артышы айжаға қарамай өзіне қарай кеткендей ма удобно удобный ғой удобный ғой тура кроссовка просто ақты жоқ та да еще удобный екен несі бірақ бұны деген немен киемін қарап ғой үшін ұнамайды любоймен кие бересің ғой ұнап тұрғандық маған цвет ұнамай тұр ақ қой ақ емес пе немного достар біз уже екі бутикке кірдік біріншісі дефакто екіншісі зара екеуінде де маған ұнаған жоқ пока что мен де достар сосын біз Pull & Bear деген магазинге кірдік және де мен как всегда енді сразу футболкалардан бастадым осындай ақ футболка қарадым сосын разноцветный қарадым короче маған ең бастысы ашық түсті және де андай бір білмеймін артында ешнәрсесі жоқ бір простой ну артында бар болса да хотя бы бір үлкен емес суреттер болса деп іздегенмін бірақ мен іздегендердің барлығы прям суреттері кәдімгі үлкен үлкен болып тұрды прям арқаның барлығында суреттер болды жазулар болды ондайлар маған ұнаған жоқ короче сосын көбісі андай прям слишком андай материалдары қалың болды ма бір нәрсе болды сол үшін маған ұнаған жоқ сосын мен шалбарларды да қарадым короче пока тапқаны осындай identify plants for summer мынандай самый обычный ақ футболка білмеймін қазір тағы да көремін
Осы багажты самый адекватный болып тұр. Короче, достар, мынандай помада бар да. И біз осы помаданы алған жерге келдік. Қазір сұраймыз, осындай тағы да помада бар ма деп. И бірнешеуін алып қоямыз қазір. Мамамдікі болып. Байке, шыңыз, мынандай помадалар бар ма? Новые. Где балларга да жага беретін дейге ғой. Бала тек бетке жағатын ба? Иә. Сізге денеге де керек па? Иә, денеге біреу алу керек онда, бетке бөлек біреу алайық, иә? Сізге бетке алу бар? Е, мында спрей тұрамасын ба, алмайсың ба, түсі. Мында спрей тұр ба? Сіз спрей дұрысау, иә? Қанша SPF бұл? SPF не? 30 ба? Детский спрей защитный, тоже стойкий SPF, алты жастан бастап, оны үлкендерде қолдана береді түсінесе. Алты айдан бастап. Ол как раз. Болдым ба осында. Скидочная картаңыз бар ма, мама телефонмен? Короче, мында SPF алдық. Пока что айтпай мне өрсеке, но, короче, керек но спрей SPF. И жаңағындай помада. Иге барайын тағы да көрсетеміз сізге. Короче, я осындай бір нәрсе таптым, енді білмеймін енді. Ол бір розовыйға жақын түсі енді. Қазір көреміз, короче. Кстати, жаңағы анау көк ақ футболканы алған жоқпын. Короче, қараңыздар, мен не таптым. Артында тұр уже. Қазір көрсем. Короче, мне Манхэттен деген футболка осындай. Серый түсті. Потом ондай ақ. Андай, короче. Мынаның қазір бипстек. Потом мынандай шорты. Бұны қазір көрсем. Тура сондай шалбар бірақ. И мынандай сірі көрсеткен розовый. Қазір кем, короче. Мұстафаның аяғы. Короче, намағым вообще намайды, но көпті 2020 жылы қалпағын сияқты. Оны мен сразу алмаймын. Трэш какой-то, достар. Немного қалталары. Ноль. Короче, екіншісі еще хуже. Немного. Че, ну, как будто кубелек сияқты? Серп-серп. Немного, короче. На қай екі бұтым сайлы ба? Екі аяғым, түрт аяғым сайлы ба? Ужас, достар, әйіне. Алмайым мен анды. Но нормальны боламан десем, вообще. Короче, мынау нормальны да, мынау розовый. Мен бізін қайырып алдым, потому что сәнді қысқартам ғой енді. Ну вот, вроде нормальны да, жаздық болды ұқсайды. Осын осын алам. Анды бір матас бір қызық, да бір анды бір салфын сияқтына бір бәре. Сошын өзін алам. А мұна футболка намайын, потому что жапысып тұр қараңыздар. А маған мұндай футболка намайды. Короче, мұнау Манхэттен вроде нормальный. Даже Манхэттен деп жазып тұр. Вот, короче. Найки енді үйлеспей тұр. А так, бау өзі нормальный вроде бі. Вроде бі. Білмеймін енді. Сошын өзін алам. Осы екеуін алам. Короче, мынау вроде нормальный. Мындай, на жерінде пингвин бар. Прикольный. Вот. Хатта, андай не қысқа, ой, хатта ұзын емес, поэтому на жерге дейін келіп тұр. Мынаны вроде алам. Маған ұнады себебі. Сол үшін осыны алам. Мынау вообще енді мынау наоборот үлкен. И на жерде тоже этот, ну, звездочка. И ата. Не мило, просто обычно надо звездочка, короче. Ну так, прикольно. Надо я забыла.
Короче, жаңағы екі футболканы алам. Ой, байна, пакет та бір. Қазір мамандарды күтіп тұрмын, себебі ақшаларым бәрі мамада қалыпты. Мамандар намаз оқуға кетті. Қазір мамандарды күтіп, уже наурын ақшасын төлеймін. Носкилер Надо еще штук сонда. Вот салты там крутка. Без пара. Миники уаламонда. Окей. Он что? Три усаван, три узи. Ага. Ема, достар, қараңыздар, біз неше зат алдық. Бұдан мен өзімнің каналыма түсіргенім бе тұрда, бірақ мамам каналыма түсіріп. Бізде Айша қысып қошты, алам айтта, а Мұстафаға түгел алғалық қош. Крыса. На, уже ашуатыр, ой. Қараңыздар, короче, біз не қазір сатып алдық. Нандай, мен ау, біл нәрсе берді. И, короче, біз мороженое мен Максимға заказердік. Андай разливной мороженый. Который еще андай бар, ой, с вафлемен. Жоқ, Мұстафаға вроде біз өте көп ойыншықтар алып береміз, да? Всегда аяғымен ғана ойнайды, нерв. Бұны месіне аяқ бұны көп. Короче, достар, храмзер надо и вафли, да? Но не много. Видят земец, короче. Ну, ладно. Соответственно, мороженое добить, то я снизу. Но земец нам всех, да, потом бить земец, да? Земного. Вот это что? Достар, мен уже үйге келдім. Және де қазір мен сіздерге не алғанымды көрсетіп болам. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мен үшін Gloria Jeans. Енді ішінде Gloria Jeans емес, тағы да басқа магазиндерден алған заттар бар. Просто ішіне барлығын, короче, осы пакетке салып алдым. Көрсетейін бе не алғанымды. Және де өздеріңіз көріп тұрғандай, артында менде осындай гардероб тұр. Қазір просто бір көрсетіп шығам гардеробымды да, себебі тоже сұрадыңыздар, енді көрсетпесем тоже болмайды. Короче, біріншісі ол мынандай футболка. Я бұны мен білмеймін қай жерден алдым. Катоннан алыппын, қараңыздар. Осындай. Бұл жерде мынандай несі бар, звездочкасы бар, оны көрсеткенмін негізі сіздерге. И артында мынандай звездочкасы бар, өте үлкен. Но негізі мен басында айтқанмын. Сіздерге мен андай прям арқамда үлкен сурет болғанын қаламаймын деп. Бірақ енді мынау андай нормально адекватный сурет та. Анаяқта просто андай жазулар болды там. Бүкіл арқаға бірнәрсе жазулар жазып тастайды, сондай футболкалар болды да. Ондай футболкалар мен кие алмаймын, сондықтан да мынау енді более нормально болды, сондықтан да осыны вот алдым. Вроде бы нормально. Это классно. Вот. Енді екінші затымыз ол өте көп нәскелер. Бірінші штук осындай катон. 36 размер. Ішінде, короче, 5 штук катоннан. Біреу. Екеу. Точно сондай. 36-40. Үшеу. Тура сондай. Және де төрте. Тура сондай. Осындай, прикиньте, 4 пачка носки. Және де бұлар еще барлықтары емес. Себебі біз Мұстафаға алған, біз ол Мұстафаның пакетінде қараңыздар. Капец, иә. Бұлар енді скидкамен болған. Яғни там 2 носки алсаң, біреу подарыққа беріледі. Сондықтан да бізде осындай 2 носки алсақ, 3-сі подарыққа берілді. Және де Мұстафаға біз тағы да 2 носки алдық. И ну, соответственно, бір подарок тоже. Мы же қараңыздар прям. Өте күшті. Келесі бізде осындай. Тағы да тоже ақ футболка. Тоже мен бұны катоннан алдым. Пока что бізде барлығы катонский заттар болып жатыр. Нандай. Ну, вот лапта. На жерінде бізде пингвин бар. Ой. Нандай, короче, пингвин. Және де мен сіздерге көрсеттім, ол қатты үлкен емес жаңағы бірінші футболкадағыдай. Ол кішкене қысқалау. Но енді мен кие алатындай, короче, нормально, тоже ақ түсте. Обязательно ол. Себебі менде бүкіл гардеробым қап-қара заттарда.
Жаль, мен скоро гардеробымды вообще өзгеріп тастаймын. Вот. Келесі зат бізде Gloria джинстен уже. Бірінші тағы да менде футболка осындай сұр түсте. Бірақ мен андай қатты сұр түсте емес, более ашық түсте. Кішкене бір білмеймін. Асфальттың түсіне ұқсай ма, бір бәле. Жаль, Манхэттен деп жазылып тұр. Манхэттен. Better days. Ахит. Ахит. Короче, білмеймін. Манхэттен. Дандай бізде неше түрді де ойлайсыздар? Жазыңыздар, типа. Жазыңыздар, короче, неше түрді де ойлайсыздар? Неше теңгеге мынау футболка лайық? Осындай. Білмеймін, вроде бы нормально, маған сразу осы түсімен ұнап қалды осы футболка, сондықтан да осыны мен сразу түсіне қарап алдым. Сосын жөнінде бізде ең соңғысы. Кішкене басқа нәрсе жоқ. Бұл бізде неужели бір нәрсе шалбар. Мындай білмеймін. Осындай бір түрлі түсте, бір түрлі десем ақшыл түсте, розовый түсте, короче, қараңыздар. Мындай. Және де тоже Gloria джинстен әрине. Мен бұның белін қысқартамын, белін деп тұрмын ғой, аяқ жағын қысқартамын, себебі маған слишком үлкен болып кетті. Но а так нормально, мне кажется. Осындай. Ну, мне кажется, нормально. Бірақ деген, білмеймін бір, маған странно көрінді ма, өзім түсінбедім. Есе что, сіздер көрдіңіздер менің осы шалбардағы немді бейнемді, сондықтан да міндетті түрде жазып кетіңіздер тоже комментарияға. Нормально тұр ма вообще бұл шалбар или не очень ма? Болды осындай. Ну, материалы өте күшті. Сықтатпай, целлофан сияқты, анау мынау. Енді арттарыңызға қарасаңыздар, менде өте көп қара түсті киімдер. Яғни мына жерде менде барлығы школьный форма, мен мектеп біткелі бері әлі гардеробымды істеген жоқпын. Мына жерде қараңыздар. Не ма мынау? Мынау не мынау? Вообще қыстық, жаздық, білмеймін. Мынандай рубашка. Мен бұны соңғы қоңырауға кигенмін, потом экзамендерге кигенмін. Енді мынау ладно, бұл негізі школьный форма емес. Просто бүйтіп кигенге. Ну ладно, я. Тору рубашка айтпай қояйын, я, себебі бұл вообще типа естелік үшін істелінген рубашка. Бұл менің ең сүйікті рубашкам болған, және де мен осы ең сүйікті рубашкама осылай жазулар жазып тастадым. Зато бұл есте қаларлықтай. Сосын менде пиджак. Осындай пиджак, және де там эмблема. Мен бұл пиджакты қыста алғам вообще. Бұл енді школьный форма емес, но өздеріңіз көріп тұрғандай қыстық свитер және де почему-то уже жаман болып кеткен. Иықтары уже құрып кеткен. Короче, бұны мен барлығын бір жерге салып тастаймын, себебі мынаның барлығы школьный. Аружандар, білмеймін, аружан киемін де заттарды. Ну хотя бы мынау пиджак нормальный. Мынау енді мынаны тастаймын точно, мына рубашкалардың мен кигенімді может быть кием. Әлі білмеймін, короче, но ана жерде жатқан свитерді мен точно тастаймын. Или аружанға беремін. Или жазда, ой, басқа күні кием, короче, білмеймісіз. Но енді сондай. Потом менде мынау, мынаны сіздер білесіздер, мен бұны киіп жүрмін. Және де әлі де киемін. Сосын менде мынандай екі свитер. Ой, свитер емес бұл. Не деп айтатын еді? Кофта дей салайықшы. Осындай серый. Және де екіншісі осындай көк түсті. Бұл менің ең сүйікті, наверное, кофтам. Мен жерде жазылып тұр. Айтпай ақ қой, не жазылып тұрғанын өзім де білмеймін. Сондай бір нәрсе. Сосын бізде жаздық киімдер неужели, мынандай қара рубашка. Бұл менің ең сүйікті қара рубашкам. Себебі нормальный бір. Және де соңғы кездері, бірдеңе магазинде жүрген кезде барлығы осындай қара рубашка, ақ рубашкалардың барлығы сол жерде сондай толып тұрды, короче. И тағы да мына жерде мынандай рубашка. Бұл вообще Қазақ Республикасынан алынған алдыңғы жылы. И прикиньте, вообще кимегенмін, себебі маған ұзын болып тұрған. Енді осы жылы мен точно киемін, бірақ сен білмеймін, мен алдында кигенмін, бірақ ол неудобно болған прям. Білмеймін енді. Енді Қазақ Республикасы вообще уже киіп тастау керек. Мына жерде менің жаңа алған киімдерім. Оларды бүйтіп бір жерге қоя салайын енді, достар. Айып етпеңіздер енді. Пока что жинамып тұрамын, сосын жинай саламыздар. Мына жерде менде қараңыздар, вообще кофта тоже мынандай.
Ну, на кофтан кипсово бот нельзя. Нормально, мне будем душа такие, вообще кимирин джерм жок, короче. Значит, мне деньги нормальные, неужели жас в киндерус на кара кирбопкиткел, каранг за ним, но он же, блядь, не сипсом, реально, не я хожу вот только кадры, да? Трэш, что стар. Харазер прям вымыть с пыткин, он обаялся. А, мне главное добиться пустам, короче, битып. Сусу қолды мен білмейм. Может, содан қалып қалан жар. Мына жерлері де кір-кір. Не осуждайте, хорошо. Кіргетсі. Сосын менде мынандай руба, ойдай футболка. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл тоже андай сері ватый түсті. Но нормально киюге болады вроде бы. Но бұл негізі по сути тоже кір. Мен сол үшін осылады бәрін осы жерге қойып қойдым. Сосын мынандай футболка бар, Лондон деген футболка. Білмеймін, мынаны негізі үйге де киюге болады, далаға там, далаға емес, торға там, паркке волейбол ойнағанға осыларды киіп тастаймын. Бәрі нормальный футболка вроде бы. Так, сосын не бар, мына жерде мынандай футболка. Мен бұны жақында аламын Магнумның қасындағы магазиннен, Катоннан. Және де осындай бұл енді ну более қап қара түсті, сондықтан да мен бұны киемін, конечно, но короче, кипстейм. Сосын менде қараңыздар, мынандай классический шалбар. Мен бұны соңғы қоңырауға кигем, Дубайдан алғам. Және де вообще өте көп кигем. Вообще өте көп кигемін. Но осы жазда мен өкінішке орай оны кие алмаймын, себебі анау прям қап қара, еще классика. Но енді киетін жерлер болады ғой, сол кезде киемін. Енді шалбарларға өтсек, тоже мынандай қара түсті трико. Ну самый обычный. Білмеймін, негізі киіп жүргенмін триконы осыны, но енді білмеймін, ыстықтап кетті, еще мен қара киініп алдым, сондықтан да соңғы кездері бұны вообще киіп жүрген жоқпын. Менің жақсы көретін ең любимый родной джинсым. Ну тоже мына жақтары ағарып кеткен. Ну ағарып дегенде негізі оның басындағы стилі сондай болған, но мен оны еще хуже істеп тастағанмын, сондықтан да айта қояйын. Осындай екен. Сосын бізде мынандай бұл уже ақ прям. Бұны енді далаға ойнағанға кие алмайсың, там кафеге жиналған кезде, сондай кездерде киюге болады. Мен алдында концертке осыны кигенмін, әлі еще сосын мынандай көк осыны киіп тастау керек негізі, достар. Алдыңғы жылы алғам, осыны киіп тастасам болады мына ақ футболкалармен, себебі менде қап қара болғандықтан футболкалармен білмедім мына қара мен көк қалай кетеді деп. Сондықтан да кимей жүрген, но енді неужели ақ футболкаларым бар, сондықтан да осыны міндетті түрде ойнағанға там сондайларға киіп тастаймын. Сосын менде мынау вообще школьный не істеп тұр мына жақта қасқа. Менің сөзім жоқ, осындай менде гардероб. Сіздерге енді осы видео ұнады деген үміттемін. Өте жалко әрине, мен бұны деп байқұсты қоя салайын, ал келесі жылы киіп қалатын шығармын, надеюсь, жоқ. Осымен менің видеом аяқталды. Сіздерге осы видео ұнады деген үміттемін. Міндетті түрде лайк басыңыздар, каналыма тіркеліңіздер. Олай болса осымен бәріңізге рахмет. Комментарияға жазыңыздар, сіздерге ұнады ма, ұнамады ма. Міндетті түрде мен барлығын оқып, сіздерге жауап беруге тырысамын. Бәріңізге тағы да көп рахмет. Олай болса келесі видеоларда кездескенше, қош сау болыңыздар.